Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге да супер, достар. Бүгінгі видеода біз Free Fire'дың 2019-дағы обновлениясына біз бүгін обзор көрсететін боламыз, достар. Біздің обзор қараңыздар, достар, уже Free Fire'дың превьюсінде, достар, уже бір қыстың суретімен тұр, міне, қыстың суретімен тұр. Енді жақсы, достар. И мындай арена деген сызық. Free Fire'дағы анау авасы нормально, авасы болады. Авасы, достар, енді былай кнопкалар кішкентай көрінеді, кішкентай көрінеді, сонысы бір минус, достар. И мына жағы че-то қыс, достар, иә, қыс, кәдімгі вертолетпен жын жасалған. Йо, бұны, бұған кіру арман болып кетті ғой, достар. И міне, мынандай уже көрдіңдер ма, кнопкасы кішкентай, біртүрлі, достар. Кнопкалар кішкентай болса бар ғой, Free Fire'да ана ойнап жатқан кезде де кішкентай болып тұрады, бірақ нормально, нормально болады. Былай анық көрініп тұрады да кнопкалары. Еще режим, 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 блин, тілім келмей кетті ғой. Режимдері көп, түрлі түрлі. Біріншіден, джекпоттан бастайық. Енді джекпоттар енді жынды ғой. Міне, золотода осындай. Бағана мен 36 айналдырып, біреуін түсіре алмай қалдым. И мына деген шықпайтын бір бәле, достар. Нормальный енді, көрдіңіздер ма? И мына жақта көрін, осындай нелер, Хаятоның киімдері, юмпиға скин, сондай, достар. И, достар, осы видеоға бір 50 лайкты смело жинап тастаңыздар. 50 лайк енді сіздер үшін оңай, достар, оп оңай сіздер үшін. Енді міне, көрдіңдер ма, режимдері көп, достар, режимдері, ё-моё, бұл режимге енді таң қаласың. Енді бірінші кіргенде мен режимді көрдім, осы өзгере ме екен деп едім, өзгерді. Енді, достар, осы видеоға, достар, 50 лайкты жинап тастап, достар, каналға 1000 подписчик жинап тастайық, достар. Ендеше, давайте, сау болыңыздар, ендеше, кездескенше, достар. Енді ендеше, давайте, достар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Чао, чао, пока.